Армысыздар, эфирде диалог бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызға Петропавл қалалық Нұр мешітінің бас имамы Әбілхан Қажы Жәпішев келіп отыр. Әңгіме арқауы Мәуліт айы. Әбілхан Балтаұлы, қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Рахмет. Қазір Мәуліт айы жүріп жатыр. Мұхаммед пайғамбардың туған күні барша мұсылман қауым үшін ұлық мерекелердің бірі. Осы мерекенің шығу тарихына тоқтала кетсеңіз. Жалпы Мәуліт мерекесі хиджри жыл санауымен 4-5 ғасырлардан бастап тойлана бастап. Мәуліт деген сөздің өзі бұл пайғамбарымыздың туған күніне, туған айына орай берілген атау. Яғни арабша туған күн деген мағынаны білдіреді. Осыған орай пайғамбарымыздың туған күнін жаңа айтып кеткенімдей 4-5 ғасырлардан бастап мұсылман қауымы тойлай бастады. Енді тереңге үңіліп қарайтын болсақ, пайғамбарымыздың уақытында Мәуліт мерекесі деген болған жоқ пайғамбарымыз заманында. Ал енді көпшілік кейбір қазіргі таңда кейбір бауырларымыз Мәуліт мерекесі пайғамбар заманында болмаған. Ол демек бидғат, яғни дінге қосылған бір жаңа дүние деп қарсы келетінді жағдайлар кездеседі. Енді бұл жерде айта кететін дүние мұсылман ислам ғұламаларының арасында бидғатқа байланысты күрделі мәселе болғандықтан екі түрлі пікір қалыптасқан. Біріншісі жақсы бидғат, яғни дінге қосылған жақсы нәрсе. Яғни бидғат дегеніміз мынау пайғамбарымыздың уақытында болмаған, дінге кейіннен қосылған жаңа дүниелер. Оның ішінде жаңағы жақсы бидғат, сондай-ақ жаман бидғат деген. Жаман бидғат дегеніміз ол дінге қайшы, шариғатқа қайшы келетін дүниелер. Ал енді Мәулітті көпшілік ғұламалар бұны жақсы, дінге қосылған жаңа бір жақсы іс. Яғни мынау пайғамбарымыздың уақытында болмаған мұндай дүниелерге дәлел ретінде келтіретін болсақ, Тарауих намазы Рамазан айында Хазрет Омар халифа бірде мешітке кірген уақытында әркімнің әр бұрышта әртүрлі намаз оқып жатқанын байқайды. Яғни өз бетімен құлшылық қылып шашыраңқы адамдар. Сонда Хазрет Омар бұлай болмайды. Бұлардың барлығының басын қосып, бір қаридің артына ұйыту керек деп, жаңағы бүкіл жамағатты бір қаридің артына ұйығып, Тарауих намазын 20 рәкат қып бекітеді. Міне бұл пайғамбарымыздың дүние заманында болмаған, бірақ кейін халифа Омардың уақытында қалыптасқан осы тарауих намазы. Яғни бұл да бір дінге қосылған жаңа дүние, пайғамбарымыз заманында болмаған дүние. Бірақ мұсылмандарға ешқандай да зияны жоқ, тек пайдалы болғандықтан бұған яғни рұқсат етілген. Сондықтан да Мәуліт мерекесі көпшілік ғұламалардың пікіріменен бұл өте пайдалы. Қазіргі уақытта әсіресе мынау пайғамбарымыздың өмірін ұмытып жатқан уақытта, қазір тіпті біздің халықтың арасының өзінде пайғамбарымыздың кім еді, кім болған деген сұрақ қоятын болсақ, көпшілік қауым күмілжіп қалады. Тек білетіні пайғамбарда, яғни күйеу баласын сыйлаған, немесе пайғамбар 60 жаста дүние салған, одан артық мәлімет жоқ. Міне сондықтан пайғамбарымыздың өмірін таныту өте маңызды іс болып табылады. Сондықтан жыл сайын Мәуліт мерекесі бір ай бойы бүкіл әлемде кейбір мемлекеттерден тыс тойланып аталып өтіледі. Біздің өңірде Мәуліт мерекесі қалай аталып өтілуде және қандай шаралар жоспарланып отыр? Жылдағы әдетке сай Қызылжар орталық мешіті облыстық, сондай-ақ қалалық Нұр мешіті және Мұқсим мешіттері бірлесе отырып, Погодин атындағы орыс драма театрында жыл сайын мереке ретінде аталып өтіледі. Биылғы жылғы Мәуліт мерекесі де алла жазса осы қаңтардың 17-сі кешкі сағат 18:00-де сол Погодин театрында аталып өтіледі. Яғни бұған орай концерттік бағдарлама, сондай-ақ мынау елімізге танымал әнші, ақын, сондай-ақ театрдың актерлері қатынасады. Себебі дінді тек қана имамдардың аузынан емес, сондай-ақ мынау актерлердің діни көрсеткен көрініс, сол сияқты ақын жырауларымыздың термелерімен байланыстыра отырып насихатталады. Осыған арнайы жоспар құрылып, дайындалу үстіндеміз. Жалпы Мәуліт айында мұсылман азаматы қандай сауапты істер жасағаны дұрыс? Жалпы Мәуліт айы ислам дінінде кез келген мерекеде сауап істер мол. Яғни Мәуліттің де бір сауапты жағы осы Мәуліттің пайдаланып, Мәуліттің орай сусындар, тағамдар таратып, жетім жесірлерге қамқорлық танытып, қайырымдылық, әртүрлі мұқтаж жандардың мұқтажын өтеуге осы айды пайдаланып, сауапты іске жаңағыдай ұмтылу әрбір мұсылманға тән қасиет деп санаймыз. Өйткені бұл айда исламның бір ұлық айларының бірі болғандықтан көбінесе жақсылық сауап істер көбірек істелу керек. Жастарымызды имандылыққа бұруда
мәуліт мерекесінің тәрбиелік маңызына тоқтала кетсеңіз. Әрине, жастардың тәрбиесіне мәуліттің тигізер маңызы зор. Өйткені мәуліт мерекесінде біз пайғамбарымыздың өмірін, пайғамбарымыздың өнегелі ғұмырын насихатталады. Ол жерде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам айтылады. Қазіргі мынау жаһандану дәуірінде көбінесе жастар интернет арқылы әртүрлі білім алып, әртүрлі жаңа айтқандай материалдарды оқиды. Бірақ сондықтан соларға кейде еліктеушілік пайда болады басқа адамдарға, бір өнер адамдарына деген сияқты. Сол секілді біздер де осы пайғамбарымыздың өмірін айтқан уақытта көпшілік жастар осы пайғамбарымызға ұқсауға еліктеп, пайғамбарымыздың өмірден өнеге алуға тырысып, адамдардың жүректерінде мейірімділік, бір-біріне деген бауырмашылдық, ата-анаға деген құрмет, ізеттілік сынды нәрселер жастардың бойында қалыптасады. Мен сондықтан мәуліт мерекесінде осындай өнегелі хадистер, оқиғалар көбінесе жаңағыдай қойылым арқылы көрсетіліп, жастардың көкейіне құйылады. Енді осы жерде бір тоқтала кететін нәрсе, енді радикалды ағымдардың ықпалын көбінесе енді естіп жатамыз, жастар түсіп жатады деп. Осы ретте жастармен кездесіп, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп тұратын шығарсыздар енді. Әрине, Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасы тарапынан 4 бағытта имамдарға жұмыс жасау жүктелген. Яғни уағыз насихат жұмыстары, баспасөз ақпарат құралдарымен жұмыс, сондай-ақ жат ағымдармен күрес сынды біршама жұмыстар жүктелген болатын. Міне осы бағытта әсіресе мынау жат ағымдарға жастарды еріп кетпеу, алдын алу жұмыстары жүргізіліп, мынау кездесулер әртүрлі ұйымдарда өткізіледі, насихатталады, әрбір мешіттердің әр бесін, ақшам, құптан намаздарының алдарында келген жамағатқа уағыздар айтылып, жат ағымның зардаптары жөнінде түсіндіріледі. Осындай түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр, әлі де жалғасын тауып келеді. Мәуліт мерекесін әлем мұсылмандары қалай тойлайды, қалай атап өтеді, осыған бір тоқтала кетсеңіз. Жалпы жаңа айтып кеттім ғой, кейбір мемлекеттерден тыс мәуліт мерекесі әлемнің біршама елдерінде тойланады. Яғни мәуліт мерекесінде Құран оқылады, Құран кәрімнен, сондай-ақ пайғамбарымыздың хадистері, өнегелі ғұмыры насихатталады, жыр термелер орындалады пайғамбарымыз туралы. Пайғамбар дүниеге келгеннен дүниеден озғанына дейінгі өмір баяны баяндалады. Осындай бағытта шариғаттан шығып кетпей, шариғаттың шеңберінде арнаулы осындай кештер ұйымдастырылып, пайғамбарымызға молынан салауаттар айтылады. Жалпы әлемдегі мәуліт мерекесі осылайша өтіп, мынау үмбетінің пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уәссәламның үмбетінен оған деген сүйіспеншілігін арттыра түседі. Яғни жыл 12 ай бойы жүрегімізді тат басып, дүние басқа да дүниемен жүрген уақытта біз көбінесе пайғамбарымыздың өмірін есімізден шығарып аламыз. Кей уақытта бауырларымызға, не туысқандарымызға, балаларымызға айта алмаймыз. Міне осы мәуліт мерекесін осы айды келген екен деп жаңағы балаларымызға, немерелерімізге, туыстарымызға насихаттап, сол мәулітті пайғамбарымызға көп салауат айтуға үлкен мүмкіндіктер туғызылады. Бүгінде қалалық Нұр мешітінің жұмысына тоқтала кетсеңіз, келушілердің діни сауаттылығын ашу, дұрыс діни бағыт-бағдар беру және мешіт қызметкерлерінің сауаттылығын, біліктілігін арттыру мақсатында қандай шараларды қолға алып жатырсыздар? Жалпы мешітке келушілермен бірінші кезекте жаңағы айтқандай мешітке өзі қандай адамдар келеді? Яғни мешітке Құдайға сеніп, сондай құлшылық, таза ықылас ниетпен келеді адамдар. Міне сондықтан сол адамдарды дұрыс қарсы алып, олардың жаңағы айтқандай қандай мұң мұқтажбен келгендігін түсініп, қандай сұрақтары бар екенін, не жетіспейтіндігін, олардың жаңағындай қандай уағыз насихатқа шөліркеп келгендігін білу, әрбірден маманның жаңағы айтқандай білу керек нәрсе. Міне осыған орай оларға соған сай уағыз насихат жүргізіледі. Яғни бірінші сыныптың баласына бірден 4-ші сыныптың сабағы жүргізілмеген секілді, бірден исламдағы қиын күрделі мәселелер жеткізілмейді. Оларды біртіндеп жүректерін ашып, жаңағы айтқандай негізгі керекті мәселелер түсіндіріліп, оқылып, кейіннен сұрауларына байланысты жаңағыдай сабақтар жүргізіледі. Ал енді мешіттің жалпы өзінің қызметкерлерімен де аптаның әр басында жаңағы лездемелер өткізіліп, сол жерде мешіт қызметкерлерінің этикасы жөнінде әңгіме айтылып, уағыздар жүргізіліп, жалпы
меш қызметкерлер өздерін қалай ұстай білу керектігі туралы жаңағыдай насихат айтылып отырады. Келушілер мен діни мерекелер туралы әңгімелесесіздер ме? Мысалы, әрбір мерекенің өзіндік бір ерекшелігі бар екен, не істеу қажет екен деген сияқты. Әрине, әрбір мереке бізде өзі жалпы санаулы және Құрбан айт, Ораза айт, Рамазан айт секілді осы мінекей мәуліт мерекесінің қарсаңдарында арнайы буклеттер, парақшалар жасалып, мына мешітке келген халыққа таратыла бастайды. Сол арқылы насихат жүргізіле бастайды. Келген адамдарға, жаңағыдай Құран оқытуға келген кісілерге болсын, жай келген адамдарға болсын, осы айдың қандай ай екендігін, бұлайда не істеу керектігі турасында біздер жаңағы айтқандай тіпті мына мәйіт марқұмның жылын қырқын берген дұғалық ас берілген сәттерде де оның бәрін халыққа айтып отырамыз, жеткізіп отырамыз. Жаңағы айтқандай буклеттер таратылып, тіпті намаз кестелерінің артында да бір парақ кішігірім насихат жазыла кетеді. Яғни халық соны оқып, аз да болса бір екі мағлұмат болса да жаңағыдай алса екен деген мақсатта осындай дүниелер жалғасын тауып келе жатыр. Жұрда өзіңізде Түркияға барып келдіңіз, оқуға екі ай оқып келдіңіз, сол туралы да айтып берсеңіз бізге. Жалпы жаңағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы менен Түркия діни басқармасының арасындағы ынтымақтастық келісім шартқа орай жыл сайын осы елімізден біршама имамдар білімін жетілдіру мақсатында Түркияға барып жаңағы оқып ілімін әрін алып келеді. Сол мақсатта биылғы жылы 26 имам Қазақстаннан түкпір-түкпірінен осы бағытта Түркияға барып Түркиядағы атақты Бурса кезінде мына Османлы дәуіріндегі орталығы болған әсем үлкен бір керемет діни білімдердің ордасы деп айтуымызға болады. Сондай бір керемет орында оқып қайттық қалада болып. Екі ай ол жерде Түркияның белгілі ғалымдары, Құран ілімдері, шариғат ілімдері, ақида саласында, яғни сенім саласында көптеген біздерге білім беріп, өздерінің сондай ынта ыждахатыменен, сондай ықылас ниеттерімен қарсы алды. Яғни жатақханасы, барық байту, жол ақысы барлығы сол Түркия мемлекетінің есебінен шешіліп, осындай имамдарға жағдай жасалды. Яғни мен өзімде мына Нұр Мүбарак университетін бітіргеніме биыл 10 жыл болған екен. Яғни сол 10 жылда бір ілімді жаңартып келдік деуге болады жаңағы. Жалпы Мұхаммед пайғамбардың өмірі өнегеге толы деп айтып жатады. Бізге әңгімелеп берсеңіз, жалпы пайғамбарымыздың өмірі туралы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеде 500 миллиади 571 жыл дүниеге келген. Осы яғни сәуір айында дүниеге келеді. Бірақ мұсылман хижри жыл санауымен Рабиғул әуәл айының 12-ші жұлдызында дүние есігін ашып келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям келгенде әлем қараңғылықтың баз кешіп жатқан еді. Яғни адамдар мейірімділіктен жұрдай, ар абыройдан жұрдай, адамдар арасында бір екі ауыз сөзге бола бірін бірін қызыл кеңгірдек болып, тіпті адам өлтіре салу шыбын өлтіргенмен бірдей болатын заман болған еді сол уақыттарда. Ол тек араб әлемінде емес, бүкіл әлемде осындай азғындық жайлап тұрған уақыт еді. Міне осындай адамдар Құдай тағаланы танымай, өздері қалаған ағаштан пұт жасап, соған құлшылық ғибадат ететін уақыт еді. Пайғамбарымыздың уақытында осы бір оқиғадан білуімізге болады. Пайғамбарымызға саллаллаху алейхи ва саллям бір сахаба келіп, «Я Расулалла, сіз келмей тұрған уақытта біз сондай бір жағдайды бастан кештік. Менің басымнан екі оқиға өтті. Соның біреуін есіме алсам, жүрегім қарс айырылып жылаймын. Ал екінші оқиға есіме түссе, қарқылдап күлкім келеді» деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалармен бірге отыр еді. «Я айт, ол қандай оқиғалар» деді. Сонда әлгі кісі тұрып, «Я Расулалла, сіз келмей тұрғанда, бізге ислам дінін жеткізбей тұрған уақытта біздің халықтың арасында сондай бір дәстүр болған еді. Яғни біз қыз балаларымызды дүниеге келсе ар ұят санап, ертең абыройымызға кір келтіреді деген мақсатта қыз балаларымыз тірідей жерге көметін едік». Яғни қыздарда ұят санағанда осыны ар ұят санап жерге көметін едік. Менің де сондай бір 3 жаста қызым бар еді. Әлгіні ол бала секілді ешкім білмесін деп жасырын өсіріп едік. Алайда көршілер бас киімінің артынан жанашып болған шашын көріп қыз екенін байқап қалды. Енді амал жоқ, қатаң тәртіпке бағынып, дәстүрге бағынып, қызды тірідей жерге көмуге тура келді. Сөйтіп үйге келіп, әйеліме қызымды киіндір деп едім. Әйелім қызын киіндіре бастағанда, қызым, әке қайда барамыз деп қуанып жатты дейді. Сонда мен айттым дейді, нағашыңа апарамын деп. Ол қызым болса қолын шапалақтап қуанып, бірақ нағашысы о дүниелік екенін білмейтін еді.
Сөйтіп, қызды ертіп алып келіп, арнала қазылған шұңғырға келіп, қара дедім. Қызым қарай бергенде итеріп құлаттым да, бетін топырақпен жаба бастадым, дейді. Сонда әлгі топырақ қызымның бетін жауып атқан уақытта, қызым тұрбандап, қабірден қазылған шұңғырдан шықпақшы болып жатқанда, аяғымен шашылған топырақ мына сақалыма жауып кетті, дейді. Сөйтіп, менің әке, қызым топырақтың астында жатып, әке, сақалым топырақ болды деп, сақалым сүртіп жатты, дейді. Сонда да мен тас жүрегім сол дәстүрге сенген тас жүрегім сондай қыздыға қарамастан тірідей көміп кете бармын, я Расулалла. Міне осы оқиға есіме түссе, қарс айырылып жылаймын, деді. Сонда пайғамбарымызды саллаллаху алейхи ва саллям жылап отырып, оған уақытында сахабалар, я Расулалла, әлгі кісіге, сен неге пайғамбарды мұнша мұңға салдың, дегенде пайғамбарымыз, тоқта, ол айтсын, деп үш мәрте қайталатып айтқызған екен. Яғни міне көрдіңіздер ме, ислам келмей тұрып біз осындай едік. Ислам бізді мұндай тағылықтан, мұндай азғындықтан құтқарды, деп пайғамбарымыз айтқан еді. Ал енді күлетін не жағдай дегенде, біз дейді жол сапарға шыққанда, мынау нанның қамырынан өзімізге Құдай жасап алатын едік. Сол Құдайға өзіміз сиынып, жолымызды оңғара көр деп жолға шығатын едік. Бірақ жол ұзақ, көлігіміздегі азық-түлігіміз таусылған кезде, әлгі нанның қамырынан жасалған Құдайды өзіміз ақырын біртіндеп, қолын, кейін аяғын бөліп жеп, жаңағы жолда өзімізге азық қылатын едік. Сол оқиға есіме түссе күлкім келеді, дейді. Өзіміз Құдай деп сиынып шыққан нәрсеге өзіміз жиқ қоямыз. Мен осының надандығымызға шегім қатып күлкім келеді, дейді. Да? Міне сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям адамзатқа осындай мейірім ұялатқан. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірде сахабалармен келе жатқан уақытында сайын далада бір иттің күшіктеп қалғанын көреді. Кәдімгі иттің күшіктерін ерте алмай, көздерін аша алмай қаңсылап жатқан күшіктерін көргенде сахабалардың біреуін жанына қалдырып, мынау иттің күшіктері көзін ашып, өзі жүруге жаңағы енесіне ере алатын уақыт жеткенше ит құсқа жем болмауын қадағала, деп қалдырып кетеді. Яғни пайғамбарымыздың мейірімділігі. Тіпті бір адамдардың жаңағы бір балалардың құстың балапанын ұясынан алып жүгіріп ойнап жүргенде, құстың анасы жаңағы шырылдап ұшып жүргенін байқап, дереу ана құстың балапанын ұясына салыңдар, оның анасы шырылдап жүрген жоқ па, деп пайғамбарымыз сондай бір мейірімдік көрсеткен еді. Міне тіпті адам баласы былай тұрсын, жан жануардың өзіне де пайғамбарымыз сондай ерекше мейіріммен қарап, мына кішкентай балаларға сондай ерекше мейіріммен қарайтын еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Артынан біреу я Расулалла дегенде пайғамбарымыз оған бүкіл денесімен бұрылып, тіпті кішкентай бала болса да сәлеміне сәлем қайтаратын еді. Ол Алланың елшісі бола тұра өте қарапайым болатын. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бірде хазірет Омар үйіне кіріп сәлем бере кірген кезде пайғамбарымыз жердегі ши төсекте жатады. Кәдімгі шидан тоқылған төсек, мына арқасына батып кеткен екен. Яғни арқасын қызыл-қызыл жолақ қылып, жаңағы шидің қатты батып кеткен, соншалықты арқасында іздер қалып қояды пайғамбарымыздың. Сонда тұрып, мына иығын жаба бергенде әлгіні байқап қалған Омар, я Расулалла, ей Алланың сүйіктілшісі, мынау әлемдердің барлығы сен үшін жаралған. Мынау әлемдер сенің жолында құрбан болайын, я Расулалла. Мынау әлемдердегі байлар, патшалар, әкімдер керемет қала төсекте жатқанда, сенің мына ши төсекте жатқанын жаныма батты, дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям, Алла тағала егер де мен қаласам тауды да маған алтын қылып ағызар еді, бірақ мен құл пайғамбарлықты қаладым, деген еді пайғамбарымыз. Яғни патша пайғамбар емес, құл пайғамбар. Яғни Аллаға табынатын шынайы құл пайғамбарлықты қалап еді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям. Міне осындай өнегелі өмірі өкінішке орай қазіргі уақытта көпшіліктің есінен былай айтқан уақытта шығып жатыр деуге болады. Халықтың көбісі біле бермейді, ізденбейді, оқымайды. Осы ретте бұрындары мына жалпы кейбір жерлерде Қазақстанның да шығарма бәйгелері ұйымдастырылып жатыр мәуліттерге орай. Яғни жастардың ізденісін ояту үшін. Шығарма бәйгесіндегі мақсат мына көпшіліктің жаңағыдай ізденісін тудыру, оқыту, ынталандыру пайғамбарымыздың өмірін оқуға. Міне сол мақсатта иншалла жалпы пайғамбарымыздың өмірі, енді қысқаша айтқанымыз бұл, енді әлі пайғамбарымыздың өмірін айту үшін қаншамалаған уақыттар керек, ол бітпейді, таусылмайды. Біз мынандай бір азғантай ғана эфирдегі уақытымызға оны сыйдыра алмаймыз. Биылғы мәуліт мерекесі қандай сипатта өтпекші? Осы 17-сі күні өтетін, иә, Мұхаммед пайғамбардың осы қарапайымдылығы, мейірімділігі жастарға ол жерден дәң білінетін шығар енді, әрине. Жалпы үнемі байқап жүрсіздер ғой, жастар жағы қалай қатысуды, жалпы адамдардың, тұрғындардың қатысуы қалай? Әрине, мынау жаңа айтып кеттім ғой, қазіргі уақытта жастарға әсіресе мынау бір қалыпта имамдар былай, яғни мынау былай деп айта берсе, кейбіреу қабылдайды, кейбіреу оны ауыр қабылдауы мүмкін. Сондықтан қазіргі уақытта жастардың көкейіне мысалға
жастар нені жақсы көреді? Ән тыңдағанды жақсы көреді. Қазір діни әндер бар. Діни ән арқылы пайғамбарымыздың өмірі насихатталады. Ақсақалдарымызға, үлкен апаларымызға, аталарымызға құлағына жағымды болу үшін аталарымыздың кезіндегі небір термелері, жырлары, дінді термемен ат үстінде домбырамен насихаттап өтіп кеткен аталарымыз мысалға. Соны жаңғыртып дінді домбырамен жеткізу. Сондай-ақ мынау көп жастарға ой салатын мақсатта жаңағы театр актерлерінің де көмегі зор. Өйткені олар пайғамбарымыздың жаңағы өнегелі сахабаларының өмірін көрініс ретінде, қойылым ретінде көрсетіп, көзге жас алдырып, жаңағы өткен тарихты жүрегімізге бір дүр сілкіндіріп, жаңағыдай бір жарық сәуле сепкендей күйде қалдырады. Міне сол бір кештен жастар да керемет әсерде шығады. Ол домбырасы бар, жаңағы дін мен дәстүр жылы деп биыл да бас мүфтиіміз біздің осы жылда да дін мен дәстүр жылы деп, яғни дін мен дәстүрді байланыстыра насихаттауды басты назарда ұстап келе жатыр мінекей. Осыған орай жаңағы домбыра ұлттық аспаптар оркестрін да қатыстыруымызға болады. Ол да жоспарда бар, алла жазса. Міне осындай жалпы халықтың көңілінен шығатын бір кеш ұйымдастыру қазір осы үш мешіт тарапынан, облыстық орталық мешіт бар, біздің мешіттеріміз бар, ұйымдастырылып жатыр, алла жазса. Жақсы, мереке берекелі өтсін. Әңгімеңізге рахмет. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осы медиалог бағдарламасы аяқталды. Арна эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.